Армысыздар, құрметті жанкүйерлер. Футболдан Қазақстан біріншілігі әйелдер арасындағы бәсеке Тамирис Тұран және Ақтөбе командалары бүгін өзара кездеседі. Бұл 15-ші турдың кездесуі. Қос команда өкілдері міне төрешілер бастап алаңға беттеді. Ойын басталар сәт жақындады. 15-ші турда енді қорғаныс шебінде 3 футболшы бар. Сол қанаттан бастасақ 23-ші нөмір Анастасия Власова, ортада 77-ші нөмір Екатерина Касина және оң қапталда 13-ші нөмір Наргиз Гаджиева. Карина Жұмабайқызына берген. Карина оң қапталға ауыстырды топты. Бұл жақта Гаджиева көмекке келіп отыр. Гаджиева өзі негіз алдап өте алады. Бірнеше ойыншыны допты көтеріп отыр. Бірақ қақпашқа қарай жақын беріп қойған екен. Назым Исмаилова еш қиналмай бұл допты қолға алды. Ресми сайтынан көре аласыздар. Әрбір ойыншының тұсында ақпараттар бар. Тағы да Исмаилова ойынға араласып отыр. Екатерина Бабчук қазір командасының жаңа шабуылын бастайды. Капитан жақсы пас беріп отыр. Мәдина Жаңатаева оң қанатқа қалдырды. Қазір айып алаңда бірнеше ойыншы бар. Доп жетті. Соққы бұл. Әлсіз соққы. Карина Жұмабайқызы соққы жасап отыр. Доп тоқтатпай тепкісі келді, бірақ аяғы допқа. Жақсы пас беріп отыр. Қазір жарқындай қайтадан әріптесіне, өзіне беруге де болады. Өзі соққы жасап отыр және бұл гол. Ақтөбе командасы есеп ашып отыр. Жақсы ұйымдастырылған шабуыл оның нүктесін қойған Карина Жұмабайқызы. 25-ші нөмір. Міне көп ұзамай-ақ Тамирис Тұран гол жіберіп алды. Гол жібермеуге тырысқан еді негізі. Ақтөбе командасы Карина Жұмабайқызы өте белсенді бүгін. Карина допты тағы да дәл беріп отыр. Осы жерден соққы жасауға болады. Алыстан соққы қорғаушыға тиді. Бірақ қазір там ойынға қайта оралуы тиіс. Ал оған дейін біз бұрыштаманы көреміз. Мәдина Жаңатаева бұрыштама бергелі тұр. Мәдина көтерді бұл жолы допты және керемет гол соғылып отыр. 7-ші номер Алина Литвиненко баспен гол соғып отыр. Есеп 0-2. Бірінші таймда 2 гол соқты қазір Ақтөбе командасы. Жеңіске жақын тұр деп айта берсек болатын сияқты. Карина Жұмабайқызы пас беріп отыр. Тағы бір мүмкіндік, қақпа бағанасы құтқарды қазір Тамирис Тұран командасын кезекті голдан. Бірінші таймның соңғы секундтарында гол соғып кетеді да Ақтөбе. Қазір шабуылда Ақтөбе командасы. Доп жақсы көтеріп отыр. Қақпа бос қалды. Офсайд қой деймін. Офсайд болу керек. Әйтпесе қазір Наталья Нұрмиева гол авторы атанар еді. Ал қазір қарсы шабуыл Ақтөбе командасының кезекті мүмкіндігі. Бұл жақта Елизавета Балатянова көтерді допты. Жоқ, соққы жасады. Назым, тағы да салмадыңдар гол деп жатыр. Бапкер айғайлап жатыр. Бәрін құртты қазір. Маған Александр Семеновтың үні жетпей тұр. Не айтты екен мына эпизодта? Ах, қазір қақпа маңдайшасына тиіп топ. Иванова. Бірақ енді ғана төрешілер офсайд тіркелген білдірді. Көңіл түкпіріне бір сақтап қоямыз. Шабуылда Тамирис Тұран. Анеля Мамырова. Мамырова соққы жасады. Бірақ тура қақпашқа келді. Қазір Ақтөбе қақпасы тіпті орнынан қозғалған жоқ. Өз командасын тағы бір мүмкін ықтимал голдан сақтап қалды. Ал қазір ақыр гол соқты міне. Есеп 0-3. Әлі де айғайлауда. Екатерина Бабчук гол соғып отыр. Команда капитаны қарау керек негізі. Бір шабуылға мүмкіндік берем екен? Жоқ. Анеля Мамырова доптан айырылды. Сонымен міне финалдық ысқырықтың дауысы бұл. Есеп 0-3. Ақтөбе командасы бұл жолда қарсыласты
қиналмай ұтты. Чемпионаттағы кезекті жеңіс құтты болсын дейміз. Ал Томирис Тұран командасына әлі көп нәрсе жетіспейтігін байқадық. Гол авторлары Карина Жұмабайқызы, Алина Литвиненко және Екатерина Бабшук. Сіздермен бірге ойын тамашылаған комментатор Шалқар Естен. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.